Армысыздар, құрметті көрермендер, студияда мен Ақсауле Сейілхан. Назарларыңызға апталық ауа райы болжамын ұсынамыз. Күн өткен сайын қыс мезгілінің ызғары сезілуде. Таңертеңгілік шық, таңға аязға айналды. Ал сенбі жексенбі күндері ауа райы құбылмалы болмақ. Ақылпа қар жауып, оңтүстік батыстан 15 метр секундына жел еседі. Таңертеңгілік ауа температурасы минус 3 градус болса, түнде термометр бағаны минус 8 градусқа дейін түспек. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрін көрсетеді. Күндізгі еріген қар кешкілік аязбен қатып, қатқақ болуы мүмкін. Сақ болыңыздар! Келесі апта күн суық болмақ. Күндіз ауа температурасы минус 15 градусты көрсетсе, түнде термометр бағаны минус 20 градусқа дейін түспек. Құбылмалы ауа райы сақталып, қар жауы ықтимал. Оңтүстік батыстан 5-9 метр секундына жел еседі. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 728 миллиметрін көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Бізбен бірге болыңыздар.